Өңір жаңалықтар. Үш айдан бері қауіпті аймаққа қамалған Ақтөбе қазір сары деңгейде. Ахуалымыз ауыз толтырып айтарлықтай жақсарып кетпесе де оң өзгеріс бар. Бұл біраздан бері эпиджағдайға қатысты естіп тұрған жағымды жаңалық. Оның үстіне карантин шектеуі жеңілдеп көпшілік жиынға рұқсат берілді. Әріптесім сабақтасын. Сарғайған сары күзде Ақтөбе сараймаққа көшті. Қызылаймақтың құрығынан шығу бұл да бір жеңіс. Қауіп толықтай сейілмесе де шектеудің жеңілдегені көңілге медеу. Өткен тәулікте вирус шықтырып 62 адам тіркелді. Ал пандемия басталғалы 32 мың адам дертке шалдыққан. Бұрынғыдай емес, аурудың бетін қайтару үшін дәрігерлер де біраз машықтанып алған сыңайлы. Бүгінде науқастардың 90%-дан астамы сауығып үйлеріне оралған. Қазір кезде инфекциялық ауруханаларда 632 адам ем алуда. Науқастар стационарға жатқызылған науқастар саны біртіндеп азайып келе жатыр. Ақтөбе қаласы бойынша 489 науқас қазіргі кезде, аудандар бойынша 143 науқас, жансақтау бөлімшесінде 76 науқас ем алуда. Ақтөбе қаласы бойынша 69 және де аудандарда 7. Өкпенің жасанды желдету аппаратына 22 науқас қосылған, инвазивті емес желдету аппаратына 39 науқас. Ковид жұқтырған 227 бала және 83 жүкті әйел бақылауда. Ал карантиндік стационардағы кереуеттер босап тұр. Ауру азайған тұста инфекциялық кереуеттер санын қысқарту қолға алынды. Оң көрсеткіштер өңірдің қауіпті аймақтан шығуына сеп болды. Байқап отырмыз, Ақтөбе облысы сары аймаққа ауысты. Соған байланысты бізді бірқатар жаңа жеңілдіктер болатынын мен айтқым келіп отыр. Бүгіннен бастап жаңа қаулы дайындалып отыр. Сол қаулыға сәйкес және де жаңағы ведомствоаралық комиссияның шешіміне сәйкес бірқатар жеңілдіктер болады. Шектеу жеңілдейді деп еркінсуге болмайды. Барлық жерде ашық қосымшасы арқылы бақылау бар. Мобильді топтар әлі де күшейтілген режимде жұмыс жасауда. Облыс бойынша мобильді топтың жұмыстары күшейтілген режимде жұмысын жалғастырып жатыр. Барлығы осы карантиндік режимді бұзған үшін 87 миллион 988 мың теңгеге 871 айып бұл салынған мен айтқым келеді. Соның ішінде қоғамдық тамақтандыру объектілері бойынша 32 миллион 128 мың 790 теңгеге 229 айып бұл салынды. Жеңілдікке байланысты жаңа қаулы әзірленіп жатыр. Бұл туралы алдағы уақытта толығырақ ақпарат ұсынатын боламыз. Райгүлен Шыбай, Аманжол Айтмағанбетов, Ақтөбе телеарнасы.